Қыз Жібек. Жібек: «Бұ қаршыға келген екен. Бұған көрінбесем, ұят болар және әбден бетімді ашып отырсам, тағы жарамас», – деп, бетін бір ашып, жарқ етіп көрініп амандасады да, қайтадан бетін жауып, күйменің қақпағын түймелеп жатып қалады. Қасында үш қыз бар екен. Жібектің сұлулығы Төлегенді таңдандырады. Төлегеннің көзіне Жібек хор қызындай болып көрінеді. Қыз Жібектің құрметі жиһаннан асқан сәулеті, Ләйлі Мәжнүн болмаса, өзгеден артық келбеті. Үш қызы бар қасында, өзі 14 жасында, кебісінің өкшесі Бұхардың гауһар тасындай, ақ маңдайы жалтылдап, танадай көзі жарқылдап, алтын шашбау шашында. Қыз Жібектің дидары Қоғалы көлдің құрағы, ақ бетінің қызылы ақ тауықтың қанындай, екі беттің ажары жазғы түскен сағымдай, білегінің шырайы айбалтаның сабындай, өткірлігін байқасаң, ұсталар соққан кетпендей, нұр тұқымын еккендей, екі ауыз сөз сөйлескен мұратына жеткендей.